Сәлеметсіздер ме, достар? Біз бүгін тәтті пицца жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа керек, одан кейін 4 қасық майонез қосамыз, 4 қасық сметана. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Одан кейін 9 қасық ұн қосып, жақсылап араластырамыз. Көлемі осындай болып шығу керек, біркелкі. Енді астына май жағып, бұны пісіріп аламыз. Бізде осындай шығады. Салмасын өздеріңіздің қалауларыңызша жасайсыздар. Назарларыңызға рахмет.